кешегі үйдегі ерке ғой. Мына қазіргі әскерге келіп жатқан сарбаздар, жастар. Бұл 75-ші жылдан кейін бері туған ата-ананың балалары деп есептеу керек. 75-80-ге тақау. Ең 18 жастан есептесең, сол 75-тің маңында ата-аналардың балалары. Оларда 2-3 баладан артық бала жоқ. Мәпелеп өсірген баласы. Әшей үстіне шаң қондырмайтын. Біз оның баланың ортасында өстік. Е? Сондықтан оған жаңағы бір сондай ерекше ата-аналық пейіл, ниет. Әрине болу керек ата-аналық. Бірақ дегенмен соның бәрін бір қорқыныш қып, үрей қып, әскерде осылай болып жатыр баламызды сөйтіп ұрып соғады деген дүние тақырып егер көтерілетін болса, біз ешқашанда біздің әскердің престижін көтере алмаймыз. Біз бұның бәріне азамат әскерге келген ол жаңағы өзі несі бар, тәртібі бар. Анау тягательшение воинской службы дейді орысшалап айтқанда. Қазақшасы жаңағы әскери қызметтің ауырлығы мен қиындығына сен шыдауың керек. Сен ол жерге санаторияға келген жоқсың ғой. Сен азамат болуға келдің, шыңдалуға келдің, отан қорғауға келдің. Сондықтан енді бұл мәселенің бәрін азаматтық пейіл мен өзің еліңнің перзенттік көңілімен қабылдай білуің керек. Біз ата-аналар сон өзіміздің әскерге баратын балаларға тәрбиелеп жатқан ұлдарымызға осындай сезімді, осындай тәрбиені мына санасына құюымыз керек. Ал енді әскерге барсаң, ойбай, менің баламды ұрып соғады, бүйтеді, сөйтеді, мен жібермеймін. Ондай көзқараспен біз мынау қазіргі заманда әскеріміздің қуатын, күшін, патриоттық мынау ниет пиғылымызды көтере алмаймыз біз.